Қызылордада КЗО Food маркасы мен шұжық цехы жұмысын бастады. Бүгінде консервіленген және жартылай дайын өнімдердің 40-қа жуық түрін шығаратын нысанда енді шұжық өнімдерінің бірнеше түрі халал сертификатымен нарыққа жол тартпақ. Василий Агайдың кәсіпкерлік саласында 15 жылдық тәжірибесі бар. Жаңа бастаманы Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен бірлесіп қолға алған. Жоба құнының 75% жеке кәсіпкерге тиесілі. Қазір цехта жартылай фабрикаттар мен консервіленген өнімдер шығарылады. Ал халал сертификатына сай шұжық өнімдері тәжірибе түрінде сынақтан өткен. Біз Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен бірлесіп шұжық және жартылай фабрикаттарды өндіру цехын аштық. Ол үшін өткен жылы келісімге келіп, қажетті жабдықтарды алдырттық. Дәл қазіргі уақытта біз өнімдердің 40-тан астам түрін шығарудамыз. Жартылай фабрикаттар, кептірілген өнімдер секілді. Бүгінде 20-ға жуық адам жұмыс істеп жатыр. Бұл тәжірибелік цех. Егер ойдағыдай болса, цехті кеңейту жоспарда. Байқоңыр кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан 9 миллион көлемінде қаржылай көмек көрсетіліп, яғни осы қазіргі бүгінгі таңда цехта көрсетіліп жатқан оборудованиенің барлығы осы біздің қаржылай көрсетілген көмекке алынды. Яғни қазіргі оның өнімдері бізде осы қала төңірегінде фастфуд деп айтылады ғой, фастфуд дүкендерде және өзінің веранда деп аталатын сауда нүктелері, сол жерлерде сатылып жатыр өнімдері. Бұл жерде сосын айта кететін жайт 30 адамнан тұрады жұмысшылардың саны, яғни аз қамтылған отбасылардан, яғни айлық жалақысы төмен, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларын шақырып жұмысқа алып осы жерге. Жобаның қуаттылығы тәулігіне жарты тонна шұжық өндіруге қауқарлы. Ол үшін қажетті құрал жабдықтар Италия мен Ресейден әкелінген. Технологияның барлығы автоматтандырылған. Қала тұрғыны Әлішер Алтыбай 25 жаста, 3 жылдан бері осында жұмыс істейді. Заманауи құрылғылар жұмыс күшін жеңілдете түсті, дейді ол. Ипогайда 3 жыл болды, жұмыс жасап жатырмыз. Біздің командамызда шетелде, Ресейде тәжірибе алмасып, сонда оқып келген жұмыскерлеріміз бар. Күнделікті тәжірибе алмасу барлығы болып тұрады. Бізде қазір барлығы қолжетімді, оборудование барлығы соңғы үлгіде Италиядан, Ресейден, Түркиядан барлығынан келген, автоматтандырылған жұмысымыз жеңілдеді. Шағын ғана цех құрастырмалы блоктардан тұрады. Арнайы тоңазытқыш пен ет өнімдерін дайындауға арналған барлық жабдықтар орналастырылған. Мұнда әзірленген өнімдер аймақтағы сауда нүктелерімен қатар Түркістан облысына жөнелтіледі. Ұжым қызметкерлерінің біліктілігін арттырып, тәжірибесін шыңдау жолға қойылған. Мәселен, былтыр 3 маман Санкт-Петербургте арнайы оқудан өтіпті. Кәсіпкер жоба толықтай іске қосылса, сұранысқа сай өнім қуаттылығын арттырып, тұрақты жұмысшылар санын көбейтуді жоспарлап отыр. Асқар Тәжиев, Шыңғыс Жұмахан, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.